Армысыздар, аяулы ұстаздар, қош келдіңіздер. Бүгін үлкен мереке, ардақты ұстаздардың төл мерекесі. Ұрпақпен өмір жолы жалған адым, көңілді күндер тосын алдан әлім. Ән шашу, әсем әуен түрлі өнер бүгінгі күн сіздерге арналады. Сәлем, достар, бұл менің құрбым Ажар. Сәлем. Достар, бүгін Ажар екеуміз ұстаздар күніне арналған концертті жүргіземіз. Соған дайындалып жатырмыз. Мадина, біз гүлсауыт жасауды ұмытып кеткен жоқпыз ба? Жоқ, ұмытқан жоқпын. Достар, біз сүйікті апайымызға арнап, ерекше гүлсауыт жасамақпыз. Сәнді гүлсауыттағы әдемі гүлдер көңілкеді көтереді. Біз бастаймыз! Гүлсауыт жасау үшін бізге шырын ыдысы, бір бума кендір жіп, тоқыма таспа, қапшық матасының қиындысы, қайшы, ыстық желім және жасанды гүлдер керек. Алдымен жіптің ұшын бөтелкенің аузына желімдейміз. Енді жіпті бөтелкенің мойнынан бастап, ортасына дейін ораймыз. Тек жіпті көп орамау керек, өйткені бөтелкенің астыңғы жағына қапшық матасын жабыстырамыз. Былай, енді матаның жоғарғы және төменгі жағына тоқыма таспаны желімдеп шығамыз. Ортасына жасанды гүлдерді желімдейміз. Міне, біздің гүлсауытымыз дайын. Өте сәнді әдемі болды. Я, достар, сыйлықты өз қолыңмен жасаған тамаша емес пе? Достар, сендер де осындай сыйлық жасасаңдар болады. Әрі пайдалы, әрі сәнді. Ажар, гүлсауытымыз дайын. Енді концертке дайындалайық. Кеттік! Кеттік! Келесі кездескенше, сау болыңдар!